Сәлем, достар! Эфирде қарапайым құбылыстардың құпиясын ажып, сырына үнілетін тәжірбие алана. Сіздермен бірге әдеттегі де мен Айжан Мұхтар қызы. Және де мен Айару. Айару, осы жылы ауа мен суық ауа қалай таралады? Жылы ауа жоғарға көтерледі, ал суық ауа төменге түседі. Ауа солай таралатын болса, онда бүгінгі біздің тәжірибеміз сумен байланысты болады. Балаларды тәжірибеге қажетті заттармен таныстырып өтейік. Ол үшін бізге қатты картон, жылы су, суық су, қызыл және көк бояғыш керек болады. Жақсы. Алдымен суық суға сәйкесінше бояғышты салайық. Қандай түсті саламыз деп ойлайсың? Көк түсті деп ойлаймын. Жақсы, сал. Қандай әдемі? Балалар, қараңыздаршы. Қалай әдемі түсіп жатыр. Міне. Жақсы. Ал енді ыстық суға сәйкесінше қызыл түсті. Қызыл түсті салады екеміз. Керемет түстер, е? Иә. Айару, байқап тұрсан, ыстық су ішіндегі бояғыш суық суға қарағанда тез еріп жатыр. Бұл жерде температураның суға әсері байқалып тұр. Ал енді ыстық су мен суық суды өзара араластырмай, бірін үстіне бірін қойып көрейік. Әрине. Алдымен мына картаны ыстық судың үстіне қояйық. Балалар, бұл тәжірибені өткізу үшін біз алдын ала осындай пластик табақшаны дайындап қойдық. Себебі су төгіліп кетуі мүмкін. Және де ыстық сумен жұмыс істегенде абай болыңыздар. Менің ойымша екеуі араласады деп ойлаймын. Балалар, сіздер қалай ойлайсыздар? Ыстық су мен суық су араласа ма? Кәнеки, ал енді менің мақсатым мына картаны абайлап шығарып алу. Екеуі араласқан жоқ. Мәз саған ол қалай болғаны? Мінекі қараш, шекарасы айқын көрініп тұрған сияқты. Ия. Бұл жерде Айару, есімде бе біз жылы ауа жоғар жақта таралады деген біз. Ия. Ал суық ауа төмен жақта таралады. Сол сияқты ыстық су да жоғар жақта, ал суық су төмен жақта таралады. Ия. Балалар, бұл жерде ыстық судың тығыздығы аз болғандықтан ол жоғарыда таралады, ал суық судың тығыздығы көп болғандықтан төмен жақта таралады. Я, достар, сендер де осы қызықты тәжірибені үйлерінде жасасаңдар болады. Айару, қалай ойлайсың? Егер де мен ыстық суды астына, ал суық суды керісінше үстіне қоятын болсам, не болар еді? Екі түс араласып кетуші еді. Неліктен деп ойлайсың? Себебі ыстық судың тығыздығы аз, ал суық судың тығыздығы көп. Бәрекелді, балалар, бүгінгі біздің жасаған тәжірибеміз сіздерге қызық болды деп ойлаймын. Ендеше келесі кездескенше сау болыңыздар!